Сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Гопник. Мына мэр бүгін маған ремонт жаса деп айтты. Сол үшін мен ремонт жасауға келдім. Бұл мэр емес, ол мэр кетіп қалған лағып ішіп. Ол айтты мына не істе, анау мынау қыл деп. Мына өткендегі ақшалар әлі тұр, алмапты ол. Жарайды, оны бүйтіп инвентарьыма сала салайын. Салып қоя салайын инвентарьға. Аламыз ғой. Ой. Енді мэр бір простой жасашы деді, ақшасы жоқ қой беретінде. Ішіп кеткен ғой, бүкіл ақшасын араққа салады. Керек емес, заявление жазып құрту керек еді. Кетші сен, атып өлтіремін сені неге. Нервыма тисе. Кетшігеніміз қайда? Керек емес, ондайлар өсіп тастау керек қой бірден. Айтқанға көнбейді, блядьтар. Ишак бастар. Көзі де добойып тұр, бас деу. Енді бұған ремонт жасағанда конкретно жаса деді. Сондықтан ең бірінші мен Fortnite'ға кіреміз. Ой, голубой емес, оранжевый жақсы ғой негізі. Мәшітке қоямыз бүйтіп. Дивандар орнатып қойып шықтым. Енді мәшітке секретаршының бөлмесі, құрсын, секретарш керек емес. Енді мәшітке бір андай простой бір стол табылса қояйын. Бар екен ғой мынау. Осындай простой стол, сосын мынандай қояйын. Қайда құрып кетті? Бір дәу бір кресло бар еді осы жақта. Міне. Большая кресло, сосын ана төбесін мынандай қойып қояйық. Терезелерін ауыстырайық сосын осындайға. Ол керек емес негізі онша. Ашылатын қылайық та болса да. Мынандай өзіме үйіме істемеген нәрселерді істеп жатырмын негізі. Креатив бар ғой енді. Негізі ақшасын креативпен өтей сал дегенмін. Көрем деді ол. Болса болды, болмаса қойды. Ақшасын зато алам. Мына бүйтіп қойып шығайын. Мына бүйтіп мына қояйын. Енді мынаны бүйтіп аласыздар, қарасыздар. Оба. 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 Бүйтіп мынаны соединять етіп жазды, бүйтіп мына жерге қойып қоясыз. Оба, міне. Жақсы болып қалдық қой кеше. Кішкене. Вентилятор қойып қоямыз арасына. Кішкене әкім жаққа қарай қояйықшы. Айналып тұрады. Зато күшті болады. Кейін мына әкім терезесін ауыстырайық. Ой, мынау не болып кетті? Міне әдемі стекло, ойбай. Иә, сондай стекло орнаттық. Енді мынандай ше простой стекло тағы болу керек, көру керек. Неге істедік кейін үй соғамын, сондай ана мындай қыламын, сол кезде мына модтарға шоу жасап кетемін ғой. Мына қандай стекло екен? Ой, мына не болып кетті? Ой, мынандай ма? Керек емес мынандай, дұрыс. Дұрысы бұндай орнатпаған дұрыс қой негізі. Керек емес ондай, ана шеті тым аппақ, аппақ болып кетеді оның. Шеті тым ақ болып кетеді оның. Енді болды ау деймін. А жоқ, мына шетіне мынандай бір телевизор орнатайық. Кейін болған шығар. Осындай бір мынандай кіре берсін, мынандай орнатып қоя саламыз. Болыпты ғой. Мангал бар, неше түрлі нәрсе бар ғой негізі мына модта. Енді сол компьютер дейміз, мынандай оранжевый түс жақсы көреді ол не мэр. Сондықтан осындайға қойып қояйық та. Ой, мынау. Ана қойылмай жатыр мынаның үстіне. Маған қойлық па, мына кейін алып тастайыншы мынаны. Бәсеші, үйіне барып. Мынау негізі қуып кеткен мынау орындық, дәу кресло. Онша қатты қолданбаған дұрыс, ана простой қолданған дұрыс. Енді осыны алып, бетін алып, мына жерде адамдарға ма бүйтіп қойып қойса, бә, мына жерге бүйтіп қояйын десең, тым не болып тұр ғой. Бір осы жерге ма орнатқан жақсы еді ғой. Мына жерге орната салайықшы. Кнопка ше, бүйтіп қоя саламыз, кнопканы алып. Кнопка керек емес, ана жерді жөнелтсек. Міне, жөндейін деп жатыр. Ой, мынауым қуып жатыр ғой. Ей, мен қалайсың, амансың ба? Ойбай, жақсы, жақсы. Ой, бля, ішіп алған тағы. Қасына алқаш достарын ертіп келіпті ғой. Міне, короче, ремонтын жасап қойдым. Айтпақшы, ақшам бар екен бұны. Ұмытпай жатырмын. Сундукты қайда қойғандар мен? Сундук, значит, мына қоя салайық өйстіп. Ақшаларын мына жаққа сап қойдым, міне. Бұл жаққа емес енді. Бұл жаққа тым керек емес. Біреулерге ұрлап кетеді. Осы жер нормально ғой енді. Міне, ақшаларын мына жаққа сап қойдым. Болды. Ойбай, не істеп жатыр мыналар? Ей, мэр. Не болды, е? Ақша ше? Ақша креативтен ше? 16 изумруд тауып өзім жауап беремін. Ой, Ойбай, не істеп жатыр құрсын. 16 изумруд дедім, ала салайықшы. 16 изумруд. Бүйтіп ала салайықшы мынаны. Мынау 16 изумруд. Сіксіп біттім, ойбай. Давай, жақсы, мэр. Үйіне кіре берсін, мынандай қойып қояйық. Отыратын да қайта жақсы болады. Кішкене аяқ созып отырасың мэрдің үйінің алдында. Кейде мына мэр ішеді, отырады сол жаққа. Мына жаққа охранниктер орнату керек еді негізі, мына геликке де мынау камера жетіспейді негізі. Ей, не бәле, менің үйім алдыма келіп тұрып аласыңдар. Жаңағы мылтығың қайда? Қырып тастайыншы бүкілді. Ауылға сыймай баратсаңдар, өртеп жіберейін ба? Кетіңдер бар ғой. Кет. Кет. Шек достар. Қатып кетті ғой анау. Мен айтпақшы, мылтық аламын деп едің ғой кейін. Мылтық бар негізі менде. Калаш қой. Калаш сосын осындай бір не жасау керек қой. Военный патрон дейді. Военный, винтовный патрон. Пистик ала салу керек еді. Құрсыншы. Керек емес, осылар да жетеді маған. Жарайды, сіздермен бірге болған мен Гопник, ана вайпқа тапсырып кетіңдер, әйтпесе не болатынын білесіңдер. Давайте. Ойнау.